Соңғы кездері нәрестелердің ауырлық салмақпен туылу көрсеткіші дәрігерлерді алаңдатып отырған өзекті тақырыптың бірі. Номер 2-ші перинаталдық орталықта 2 тәулікте салмағы 5 келден асатын 3 сәби дүниеге келген. Областық клиникалық аурухананың нөмірі 2-ші перинаталдық орталығында 2 күн ішінде салмағы 5 келеден асатын 3 нәресте дүниеге келді. Олардың салмағы 5420, 5220 және 5070 граммды құрайды. Осы жылы бойы бірінші қаңтардан баста бірінші тамызға дейін осы біздің перинаталдық орталықта 59 нәресте 4 килограммен 5 килограмм аралығында өмірге келді. И 10 бала 5 килограммнан аса туды. Медицина терминінде макросомия деп аталады. 5 килограммнан артық бала туғандар плод гигант боп саналады. Дәрігерлер артық салмақты балалардың туу статистикасына алаңдаулы, себебі бұл бірінші кезекте ана мен нәресте үшін қосымша қауіп болып табылады. Себебі үлкен салмақты нәрестенің туылуы босану процесін қиындатады. Ондай әйелдерді біз жоспарлы ертерек стационарға жатқызамыз, өзі зерттеу өткіземіз. Если 4 килограмм, 5 килограмм аралығында болса, кейбір әйелдер өздері босаналады. Если баланың салмағы 5 килограммнан асатын болса, онда консилиуммен шешім қабылдаймыз. Жоспарлы кесір тілігін жасау керек. Ананың травматизмін төмендету үшін, баланың травматизмін төмендету үшін. Босанғаннан кейін әйелдерді, балаларды жақсылап бақыланады. Сондай-ақ нәрестенің үлкен салмағы ана метаболизмінің бұзады. Құрсақтағы баланың салмағы үлкен болуы, ананың дұрыс тамақтанбауы, жаман әдеттер және жиі стресстерден деп түсіндіреді мамандар. Неге ондай жағдайлар болады? Тамақ рационында көптеген тәттілер, оның араласқан хлебобулочный изделия дейміз ғой, малоподвижный образ жизни, то есть көп серендеу керек, ертерек жоспарлау керек жүктілікті. Гестациондық қант диабеті, қант диабетін семіздікті уақытында тауып, оны емдеу керек. Қазіргі таңда соңғы туылған үш нәресте мен аналарының денсаулығы бір қалыпты, барлығы да аман есен үйлеріне жіберілді. Диас Елемес, Ирина Нинашева, 5-ші арна.